Ассалому алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Ташкентте өтіп жатқан әлем чемпионатының үшінші күнінде Қазақстан құрамасының бір боксшысы жарыс жолынан шығып қалды. 60 келі салмақта сынға түскен Талғат Сырымбетов. Екінші кездесуінде Йорданиялық Азия чемпионы Мохаммед Абу Джаджахпен кездесіп, төрешілер шешімімен жеңіліс тапты. Бұл нәтиже үлкен дау туындатты, өйткені кездесу барысында жас қазақстандық қарсыласын төпелей ұрып, толықтай басымдық танытқан болатын. Алайда қазылар бәрібір жеңісті қарсыласқа беріп жіберді. Халықаралық бокс қауымдастығында мұндай алалау таңсық нәрсе емес. Бұл жылдар бойы жауыр болып келген үлкен мәселе. Өкінішке орай оның шешімі жақын уақытта табылмайтында секілді. Кездесуден кейін мұндай әділетсіздікке ашынған жас боксшымыз өксігін әрең басып тұрып, өз ойын айтты. Ашуға булыққан ол IBA президенті Умар Крымлевке үндеу жариялапты. Бірақ оған құлақ асар біреу болар ма екен? Ассалауму алейкум, қазақ елі. Бүгін өкінішке орай мен жеңілісті таптым. Енді төрешілердің шешімі туралы ештеңе айта алмаймын. Себебі жекпе-жек өтіп қойды. Өзімнің ұтылғанымды еркекше мойындаймын. Және де төбелес болғаннан кейін бәленкес, түленкес деп ештеңе айта алмаймын. Тек қана осы барлық қазақ елінен осы теледидар алдында көріп отырған ата-анама кешірім сұраймын. Үмітін ақталман. Енді келесіде одан да мақта және де одан да күшті және ыза болып оралатынына сенімдімін. Және де әлі алатын белестерім алда. Аллаға шүкір, любым положение, альхамдулилла. Бәріне рахмет. Былықтар басталды. Мұндай болар мен алдында да айтқанмын. Мұны мен қандай да бір жаңалық аштым дей алмаймын. Бокстағы төрешілердің көзіңді бақырайтып тұрып, жеңісті ұрлап алуы заңдылыққа айналғаны анық. Бұл төрешілер еркіндегі нәрсе ме? Жоқ, балық басынан шірейді. Қауымдастықтың басында отырғандардан бұл. Осы ретте халықаралық бокс қауымдастығының жақын уақытта жауып, жаңадан құрылған World Boxing тізгінді қолына алса, мен өкінбеймін, керісінше қуанамын. Өйткені оларды өз бетімен жіберетін болсақ, біз чемпиондарды алдын ала біліп отырамыз. Бұл балықтың басы ғана. Әлі көзімізді төбемізден шығаратын шешімдер мұнда болады. Ал құрама бапкерлері Талғатқа қатысты не деді? Ресми мәлімдемені бұған қатысты бас бапкер Мырзағали Айтжанов айтты. Айтқанда не десін? Олар мұндай шағымдарды қарамайды. Сондықтан көндігуден басқаға амалымыз жоқ деп оқиғаны жылы жапқысы келді. Бейне бір солай боларын Айтжанов білгенде секілді ме қалай? Ал бүгін біздің тағы екі боксшымыз өз кездесулерін өткізеді. Астана уақытымен 14:00-де басталатын күндізгі сессияда Санатәлі Төлтаев кезекті кездесуіне түседі. Ол 63,5 келі салмағында маврикилік Ришарно Колиммен шығады. Оқыс оқиға орын алмаса, Санатәлі бұл қарсыласта көзін жұмып отыру керек. Ал 19:00-де басталатын кешкі сессияда біздің тамаша аса ауыр салмақтағы боксшымыз Қамшыбек Қоңқабаев ресейлік Алексей Дроновпен бақ сынаспақ. Бұл кездесуге де біз күмәнмен қарап отырмыз. Өйткені төрешілер қарсыласқа бұра тарту әбден мүмкін. Осыншама дау-дамайға қарамастан, ресей спортшыларының әлем чемпионатына жіберген Кремлев өз отандасын қазақтың астына салып береді дейсіз бе? Десе де біз боксшымызға үмітпен қарайық. Қамшыбекке бұл кездесуге бұрын-соңды болмаған мотивациямен шығу керек. Тікелей мағынасында айтқанда, жекпе-жек тағдыры оның қолында. Бұл ауыр салмақтағы жігіттер. Сондықтан Қамшыбек құлаштап тұрып, сәтті бір сермесе қарсыласын құлата алады. Қазақ алыбына сәттілік тілейміз. Өкінішке орай, бұл материал дайындалып жатқанда Евгений Павлов Мексикада өз кездесуін өткізіп жатты. Мен оны күтуге уақытым болмады, сондықтан Павловтың жекпе-жегін ертең талқылаймын. Ал кішігірім бейне материалды шорт видеоға салатын боламын. Ал қазір мен өзімді қатты таңғалдырған жаңалық жайлы айтамын. Оскар де ла Хойяның ойында не бар деймін да? Қол астында мықты боксшы бар. Хайме Мунгуяны айтып отырмын. Осы мықтысын ол өзі секілді мықтыларға салмайды. Чемпиондық белбеу оларды мүлде қызықтырмайды. Джермал Чарлоның Оскарға жалынып тұрып, жекпе-жек ұйымдастыршы деген постын Инстаграмнан көріп қалған болатынмын. Чарло шынымен де жалынды. WBC белбеуінің чемпионы жалынып тұр. Жәнібектің қаншама рет Хаймені жекпе-жекке шақырғанын да білеміз. Жәнібек қызық емес екен, онда неге Чарлоны таңдамады? Бұл чемпиондардың орнына де ла Хойя өз баласына мансабы еңкейе бастаған Сергей Деревянченконы шығарып беріпті. Бұл кездесу Мунгуяға не бере алады? Ештеңе. Не белбеу емес, не бір қаржылық тиімді бәсеке емес. Бұған түсінік ретінде мен өз ойымды айтып көрейін. Ерте ме кеш пе Мунгуя чемпиондарға шығады. Оның алдында Деревянченкомен шығып, өзін тексергісі келетін секілді. Өздеріңізге белгілі Сергейдің басы тас. Оны құлату оңай шаруа емес. Талай мықтылармен шықты, бірақ құламады.
Енді осы украиналық арқылы Хайме шешуші айғастыр алдында өзін тексергісі келетін секілді. Сосын ғана олар Чарлоға атпасын бұрады. Жәнбек сол уақытқа дейін қандай да бір белбеулер біріктіретін болса, мүмкін кейінірек оған да назарын аударатын шығар. Айтпақша, Жәнбек бұл жаңалыққа бетін басып тұрған адамның эмодзиімен жауап қатыпты. Меніңше бұл да дұрыс емес. Жәнібек шындығына келгенде өзі әлі Сергей Деревянченконың деңгейдегі мықтымен шығып көрген емес. Украиналықпен шыққан күннің өзінде қазақтың нокаутпен жеңіске жететіндігіне күмәнім бар. Сергей Мунгуяны құлатса ше. Мұндай сценарийді де мен жоққа шығара алмаймын. Әзірге осымен тоқталамын. Қалғанын кейін көре жатармыз. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісі жорықтары молынан болсын.